Қайран өмір, қашаған ғұмырдың қай тұстан тоқтар беймәлім. Осыдан бірнеше жылдар бұрын үйіміздің шырақтары, әкеміз Пышанов Төлеш, анамыз Нұртазаева Қалдыгүл бізді тастап, мәңгілік мекендеріне аттанып кете барған еді. Аяуларымыз бұл фәниде асыл, ардақты, орталарына сыйлы жандар еді-ау шіркін. Бүгінде асылдарымызды ойласақ, қабырғамыз сөгіліп, жанымыз езіліп, бір сәтте жарық деген дүние жанарымыздан жалт етіп өте шығады. Өзектен өкініш, өкпеден өксік, көкіректен күйікке толы күрсін сатылады. Себебі олардың адалдығы мен адамдығы мәңгі жүрегімізде қалды. Аяуларымыз болмысы бөлек, жаратылысы ерек, ойыңды оқып, көңіліңнің парқын қабағыңнан ақ көріп тұратын аңғалда аяулы жандар болатын. Иә, ата-анамыз жайлы енді олар сондай болатын деп өткен шақта сөйлеуге тура келеді. Әкеміз Пышанов Төлеш 1944 жылы 14 мамырда Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының 27 бекеті Бөрі Ойнақ ауылында темір жолшы отбасында дүниеге келген еді. 1962 жылы Бірлік ауылындағы номері 55 орта мектепті бітіріп, кейін Қызылорда қаласындағы политехникумда білім алған. Кеңес армиясы қатарында әскери борышын өтеген. Еңбек жолында номері 7 кәсіптік лицейде директордың орынбасары қызметін атқарып, бұл салада 43 жыл абыройлы еңбек етті. Төлеш әке даңқты сөзбен емес, тыныш еңбекпен өмір сүрді. Ол үшін ең биік марапат, адал еңбек, таза ниет елдің алғысы еді. 43 жыл бойы бір салада табандылық таныту екінің біріне бұйыра бермейтін қасиет. Оның сабырлы болмысы, салмақты сөзі, әділ шешімі талай жанға үлгі болды. Ал анамыз Нұртазаева Қалдыгүл 1949 жылы 5 желтоқсанда оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан қаласына қарасты Сауран елді мекенінде дүниеге келген. 1973 жылы шаңырақ көтеріп, өмірін бала тәрбиесіне арнаған ардақты ана болды. Қалдыгүл ана сол ғұмырдың алтын діңгегі, үйдің берекесі, баланың қамқоры, шаңырақтың шырақшысы еді. Адам өмірден өтеді, бірақ артында қалған ізі ешқашан өшпек емес. Із адал еңбекпен, тәрбиелі ұрпақпен, жақсы атпен қалады. Төлеш әке мен Қалдыгүл ананың өмір жолы соның айқын дәлелі. Анамыз бен әкемізден 5 ұл тарап, 14 немере сүйді. Бүгінде балапандары біз бір-бір үйден отауымызды тігіп, ұйыған отбасы үлгісін көрсетіп жүрміз. Өмір дейтін көш керуенде бізді, немерелерін, туған туыстарын және достарын шексіз сүйді. Иә, даудыраған даладай көңілімен үлкен кішіге ізетті болған анамызды, әкемізді арамыздан кетті дегенге әлі сенгіміз жоқ. Олардың бейнелері жадымызда жаңғырып тұр. Артында ізін жалғайтын ұлағатты ұлдары, дегдар туыстары барда, бір туар тұлғалардың биік ала сармаса керек. Жаратқанның жарлығына қарсы тұрар пенде атаулыда қауқар бар ма? Ұзақ сапарларыңыз ұлағатты, жатқан жерлеріңіз жұмақ мекеннің төрі болғай. Бақұл бол, жан ана, жан әке. Сәулелі бейнелеріңіз мәңгі жүрегімізде сақталатын болады. Жанымызға қайғы сыйлап кетті мына сұмажал, арамызда жоқсыздар бүгін бар мамал. Сіздер кеткелі, қабырғамыз мынау сөгіліп, жүректе қалды айықпас дертті мұң жара. Ақылы кемел, дариядай терең атанам, сіздерсіз біздің қалайша болмақ күн мынау. Жарқырап жүрген, жадырап жүрген нұр жүздер, кетпейді енді, кетеде қоймас санадан. Пейеш болсын, мәңгі мекен тұрақтарыңыз, сауабы дейсін сіздерге арналған дұғаның. Қос шынарым, қос бәйтерек бейнесі,
сақталады мәңгі біздің жүректе.